Қаржы пирамидасы екенін біле тұра жарнамалап, құрылтайшылық еткен вайнерлер Мейржан Төребаев пен Мирхан Шерниязов 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Енді кінәсіз бүндеп, жарты әлемге жар салып, Алтайдан бері үйінде отырған Төребаев сот шешіммен қамауға алынады. Сонымен жүздеген қазақстандықты сан соқтырған қаржы пирамидасын ұйымдастырып, қылмыстық топ құрған өзге қылмыскерлер қанша жылға сотталды? Әріптесім Нұрболат Жаңабекұлы айтып береді. Сонымен қоғам пікірін қақ жарып, резонанс тудырған Астекс Кизет пен Мударабо Кэпитал қаржы пирамидаларына қатысты даулы үске нүкте қойылды. Сот 12 айыпталушыны да кінәлі деп танып, 5 жылдан 14 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырып отыр. Яғни қаржы пирамидасын ұйымдастырып, қылмыстық топ құрған Астекс Кизет серіктестігінің директоры Алмаз Құрманғалиев 14 жылға сотталды. Ол жазасын қауіпсіздігі орташа деңгейдегі түзеу мекемесінде өтеуі тиіс. Ал Мударабо Кэпиталдың директоры Руслан Бұрханов 12 жылға қамалды. Бұдан бөлек көпті тақырға отырғызып, сан соқтырған ұйымның жұмысын үйлестірген Дания Рақымова мен Тимур Рүстемов 10 жылға, Нұрлан Сұлтанбаев, Андрей Чамен, Самат Қасенов 8 жылға түрмеге жабылып отыр. Ағайынды Мансұровтарда 8 жылдан арқалады. Бұл айыпталушылар екі бап бойынша да кінәлі деп танылған. Әрі сот іс қатысушылары Мейржан Төребаев пен Мейірхан Шерниязовты ұйымдасқан қылмыстық топ құру дерегі бойынша ақтады, бірақ барлық мән-жайды біле тұра табыс табу үшін қаржы пирамидасын жарнамалап құрылтайшылық еткен деп танып отыр. Іс жүргізу барысында оның нақты айғақтары ұсынылыпты, сондықтан оған күмән келтірудің қажеті жоқ деді. Сол үшін вайнерлерді 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасына кесті. Сондай-ақ сот сотталушыларды жәбірленушілердің қаржысын қайтарып беруге міндеттеді. Әрі судья Алтайдан бері үйқамақта отырған Төребаевқа, Жармұхамедов пен Рахымоваға ешқайда кетіп қалмауды тапсырды, өйткені бүгін олар қайта қамауға алынбақ. Жалпы даулы іс бойынша барлығы 12 сотталушы бар, тағы 2 айыпталушыға халықаралық іздеу жарияланған. Қылмыстық саясында 41 жылжымайтын мүлік, 3 көлік, 9 банктегі шот және 16 компанияның жарғылық капиталы тәркіленіп отыр. Айта кетейік, сот үкімі әлі күшіненген жоқ. Нұрболат Жаңабекұлы, Информбюро, Алматы.